тау бөктеріндегі кедей ауылда екі бірдей қолы алтын атанған шебер зергер өмір сүріпті. Оның біріншісі киім тігудің ғажайып шебері болса, екіншісі керемет зергер еді. Бірінің аты Зенат екен, екіншісінің аты Санат екен. Екеуі де өмір бақи кедей тұрмыспен бірін біріне жеткізе алмай ғұмыр кешеді. Сол төңіректі билеген, қалым жұртты табанына салып, саз балшықтай илеген, қылышынан қан тамған қаһарлы хан үстемді кетті. Солай бола тұрса да, қан құмарлығымен, аяусыз қаты кездігімен екі шебер зергерге күн көрсетпейді. Мей хан келе жатыр! Ey mumtar, sorlu kıldar, mınav menin ay men kündey oğum, Janay. Bugün en bastap, öz isterinde koya turasındar da, kün demey, tün demey, menin oğumda, özlerinden de ötken şeber, zergerlikte üretesindar. Eger de, menin aytkanımdı orındamay, bar küş şügerlerinde salmasandar, kuluksuz bolıp, Janayga kondura almasandar, ustazdık sabahta ondura almasandar, bastarın kırkılıp alınat, kazıkka kenirdekten kağılat. Eke! Tey! Ханның ұлының қолынан ғажайып та іс келеді екен. Зергерлердің айтқанын екі етпей, шеберліктерін тез игеріп алып кетеді. Тіпті көп ұзамай, өзінің ұстаздарынан да асып түскен зергер шебер бола бастады. Аманда дүниеге келдіңдер. Уа қасиетті жасаған ием, бүгінгі тілек шынайы тілек. Отырмыз соны өзіңнен тіле. Құшағыңды ай қарашып, ақ батамды қабыл ала көр. Екі сәби есіе келе қосылып, үбірлі, шүбірлі болсын.
пәле жала бұлардан аулақ кетсін. Осы тілек жасағанның жазуына жазылып, Құдайдың құлағына шалынсын. Әумин! Әумин! Ал, өздерін әрмен қарай тойлата беріңіз. Жолыңыз бол, Тамзата! Сау болыңыз, Тамзата! Сау болыңыз, Тамзата! Ал жігіттер қыздар, не отырсыз? Тойды бастайық! Бастайық! Thank you.
Barıqlarım, gözlerinde jımıñdar. Аяк жерге тақпалда, ақ сүйек ойна басталды. Жыл артынан жылдар өтті. Балалар ер жетіп, бірін-бірін сүйіп, есейген жасқа жетті. Есейген сайын ғаламдағы неше түрлі елдерді таң қалдырып, ұлан ғайыр жерлерді шарлап кетті. Hazır seni kovuşacağım.
алған ғажайып сұлу балалар туралы хабар Жауыз хан бидің құлағына да жетеді. Ұрыс таластан келгендей түнеріп, құныс баласын ертіп, саба ұғамысын біленіп, бұлай деді шірені. Хан ием келе жатыр. Хан ием келе жатыр. Ey tındandar mundar sorluğuldar sanat zenat ustalar zövlüm saray turgusundar olgusun bar şabalap janay tursun gül sana men sarayda bar baylıkka malana barigaga tolgan günü kız doğsam janayga ulan asır toy jasayman burun soğdu bolmagan bol mağayda Болмаған бол жаханда! Бұл Астырхан ием! Сақалымның ағын сыйла! Көпті көрген сөз беріңіз қарияға! Қарсыласып сөйлесең, қырық түрі сағылат! Басың қырқылы болынат! Бұл Астырхан ием! Төрімнен көрім жақын! Өлімнен ұят күшті! Екі перзент бұл дүниеге келгенде екеуін атастырып қойып едік! Алланың ризашылығымен қалың қауым көп болып, атанасы бесік құда атанып еді. Иә, атанасы. Тоғарыңдар! Бұл өлкеде туған бала, бұл өңірге келген бала, бәрі менің хандығымдай кіндік кесіп, ит көйлегін жуған бала. Бәрі менің айдауымда, жолымда бар тағдыры. Менің қала байлауымда, қолымда. О, Ардат ханымыз, бізді аяй көріңіз. Балаларға бұныңыз қазір зорлық, ханием. Иә, ханием, атанаға мұның қорлық. Райыңыздан қайтыңыз. Ең соңғы қуанышымыздан айыра көрмейміз. Рахымды олған ханымыз. Не деп сандырақ таптырсыңдар? Қайдағы құдалық? Тағы да ескертіп айтамын. Осы аймақтағы барлық адамдар Менің құлдарым, мен нені қаласам, бәрі де сөзсіз орындалуы тиіс. Ал сенің ғиса ұлыңды үйренісіп кеткен екен, арасын ажыратпас үшін Жанай мен Гүлсананың малайы ретінде қалдыраман. Бүгіннен бастап ғиса пен Гүлсана Бірін-бірі көрмейтін болсам, Жанайдың махаббатына ара тұрып, бөлмейтін болсам. Шебер зергер бола бастады. Жанай, ұстаз әкелерінің алдында қанаты жазылған еркін құстай қалықтады. Өнерді үйренуден еш шалықпады. Әкесінің қаскөй мінезі үшін ол ұстаздарынан кешірім сұрады. Сіздердің бастарыңызды алмаймын деп уәде берді. Уақыт өткен сайын Жанайдың зеректігі ұстаздарынан аса түсті. Ол құпия жасырын түрде әкесіне қарсы іс жүргізе бастады. Ұрлық отырған екі жас еш уақытта бақытты болмайды ғой. Thank you.
Şın mende senin. Senin baktın. Sen öz baktığında eş vaqta joğaltuğa tiysemesin, Hıza. Al joğaltar bolsan, senin ömürinin kızığı da mene de kalmaydı, Hıza. Men Gülsanağa üylenmeyim. Öykeni men senderdin äke şeşelerinin köz jasın kalay attap öt alam. Olar menin ustazım, men şakırtım. Sonal büyük şartasta kaşar, senderge arnap eskerkişti okuşatın. Menin karalda katal akem, salgan eskerkişti görüp, öz künäsin tüsinetin bolar. Al men, osı eskerkişti bitirip bolgan son, bul ömürden ıştı kele joğalanda, baska adamın atmen ömür sürer. Aul, auldar alap, adamdarga öz önerimde üretem. Şanay! Şanay! Abayla! Şanay abayla! Şanay! Şanay! Şanay abayla! Şanay! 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 Şartasqa salınğan ossa beytin kürkülerin öşürüge oqtalıp, jiñişke eki ayır tilin jalaqtatıp, Төменнен жартасқа өрмелеп, жап жасыл айдахар жылан жылжып келеді. Айдахар жылан. Оның басы адам басына ұқсайды. Жай ғана ұқсас емес ау, кәдімгі хан мидің басына ұқсайды. Хан мидің басына ұқсайды. Барлық жиналған қауым Жанайдың керемет шеберлігіне таңғалып, бастарын иіп тағзым етті. Тағзым ете отырып, көздеріне жас алып жылады. Жоқтау айтып, дауыс қыл. О, сорлы Жанай! Қыршын кеттің ау сен! Жанай! Қолыңнан ғажайыптай іс келетін нағыз шебер едің ғой! Өмірдің қызығында мәнінде жас Sanda, yerde tısınıp kele jatır edin qoy Janay. Özgenin mahabatına, baqıtına kıyanat jasauğa bolmaydı demiş edin qoy Janay. Janayım au, alğa koygan arman maqsatlarına jete almay kettin au Janay. Köngülünde, kökreginde taza Pek can edin al. Janayım al, janayım al, janayım al. Jalqız ulunun ölümün estigen xan mi? Sol qaldatıp şer köktü. Ürey salıp töngerekke. Kün qırqatpay. Usta eline jetet. Xan mi kere jetet? Janayım! Жалғыз ұлым Жанай. Уа Құдай, Құдай, не жазығым бар еді? Көрсетпегің осы мен. Қайдан ғана қолдарға Жанайымды қосып ем. Төлемішін ұлымда өлтірдіңдер сұм құлдар. Ұрпағыңды қалдырмай, таптай балғап қырамын. Ұлымды кімнен сұрармын? Қара құлдар, сұм құлдар, ұрпағың өспес жүз жылдар. Жүз жылдар емес, мың жылдар. Келтіріңдер осында, қолдың ұлы ғизатта. Бар! Сен өзіңнің мырзаңа,
Malayı bop kısmet jasaudun ornına kopya jasırın türde onun varlık şeberliğin mengere ürene balıpsan. Sen nağız orosan. Sen menin balamnın önerinin kopya sırın orla balgan nağız bau kespesin. Önerde ürenuge senin on kolonan bas parmağı kümektesken. Soğan oray birinci jolga on kolonan bas parmağın tesen! Altağırda kaytalısın, ikinci kolunda şabamın! Gülsana yemez, day day bolan! Gülsana! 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 Kız balanın balgın denesi, ayağının başpayınan bastap moynına deyin, asıl jibek matamen tanıp, tartıp tastauğa han buyruk berdi. Жылдар өткен кезде қыз бой жетеді, гүлденеді. Ал оның балғын денесі сол күйінде өспей қала беруін ойлап, оны жанды қуыршаққа айналдырмақ болды хан. Уақыт сылсып жылдар өтті. Бір күні хан шешім қабылдады. Гүлсананы, яғни тәй-тәйді, өзінің дер шағына келгенде жан жаққа ат шаптырып, шабарман жаршыларды, хабаршыларды жердің түкпір-түкпіріне жіберді. Уақалаяқ! Уахалайык! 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 Тири куршак тай-тай, ягъни Гүлсана айдай толып толыксып гүлдеди. Камилетке толды. Энди аны мен куршак ретинде лаззат алып ойнауга болот. Баршага ой. Ал энди куршагыңыз хан мен Гүлсананын шартын тыңдаңыздар. Кейин эстимедик деп өкүнүп жүрмөңүздөр. Сөйлө. Кимде ким тири куршактан лаззат алып Рахаттан кысы келсе, алтын мен апталған, күмістен күптілген, ін жумаржан асыл тастармен кестеленіп көркемделген қалыңдықтың бас киімі сәукелені тігу керек. Тігілген бас киім сәукелені Гүлсананың өзі таңдайды. Қалғандары бас киімдерінің әдемілігі мен бағалығына қарай кезекке тұрады. Бір ай бойы рахаттанып, ләззат алғаннан кейін сәукеле бүрік сарайда қалып, ханның жекешелігіне айналады. Жарыс күннің бір жайма шуақ күнінде бірнеше жылдан кейін болады. Дәл солай. Күннің бір жайма шуақ күнінде. Осында біректі билеп төстеп, жазықсыз жандарды сапанына салып, саз балшықта илеп бітті ғой. Анау бар ғой, қылышынан қан тамған, барып тұрған қанғымар аяусыз екен өзі. Ғызатқа да жетті.
қайдасың? Махаббатым сағындырған. Қол үзгені өзіңне. Әнім мұңда. Мен саған жетер күнді аңсап жүрмін. Жарығым ау. Жолыңда жаным құрбым. Қатар өскен өмірлік серігімен. Қия алмаймын өзгеге сені мүлде. Қатал өмір сынадау бізді бөліп. Дәр бұлай жанға батпас деп те білдем. Мейлі тағдыр өзектен тепкеніңмен. Барсының ашыдаймын тек табыстыр. Жарыма сезім сырын шертпей білген. Жалғыз жандай жапанда жалқы мұңлы. Көңілім соңғы күндер алқынулы. Жолықтыр деп тезірек сұранамын. Жаратқаным, қайтаршы алтынымды. Қайтаршы алтынымды. Қайтаршы Тай-тай деп қоршақ ретінде ойнайтынын, бөліске түсетінін естіген Ғизат дал болды. Не істерін, не шара жасарын білмей, ол данақ сақалға барып, өз мұңын шақты. Жасырынып, тірі әруақ боп жүргеннен көрі әділет жолындағы адал өмірді қалап алға отырсын. Я шырағым, сенің ісіңді Алла қолдасын, Тәңір оңдасын. Балам, Гүлсананың бас киімді өзі таңдауы, шайдай ашық жарық күнді де қалауы тегіннен тегін емес. Бұл туралы ақылға салып, жақсылап ойлан. Егер Тәңір қалап, Жетісу өңірінің бойында орналасқан, біздің жерге жет алсаңдар, бастарыңа пана табылар. Екеуің де ажалдан құтыласыңдар. Балам,
Бұл ұлы сапарлы жолда өзіңнің ақыл кеңесің, өзіңнің дүрсілдеп соққан жүрегің, жол бастаушың да жүрегің. Ал сенің әруақтай қолдаушың өзіңнің өнерің. Балам, аянып қалма, бар өнеріңді сал, шынайы өнер бар қиындықты жеңіп шығады. Мен саған ақ батамды бердім, жортқанда жолың болсын, қыдырата жолыңды оңғарсын. Әумин! Әумин! Сәулелі бір сәтінде жарыс түрмегі басталды да кетті. Жарыс топтың алқалы ортасына, биік тұғырға тірі қуыршақты отырғызды. Ол үкіленіп, үлбіреп, шағаладай аппақ киінген, түр әлпеті адам қараса тойғысыз еді. Оның сұлулығына адамдар көздерін тойдырып, тура қарай алмады. Жарысқа қатысушылар бірінен соң бірі Гүлсананың аяқ жағына хас шеберлердің қолымен жасалып, кестеленген бас киімдерді құрметпен қойып жатты. Жаңылмай таныды. Ол нәзік мейірімді күлкісімен ханға белгі берді. Мына ақтылы адамның сөзіне сені қонайды. Мен осыны қаладым. Мен өзіме лайық деп осы сәукелені кием. Сен әуелі сәукелені киіп көр, қосын біз қалай екенін айтамыз. Адам сәукелені Гүлсананың басына әдеппен кигізе басты. Хан және оның жанындағы нөкерлері ақырып, таң қалғандары соншама алақандары мен көздерін көлегейлеп, бастарын төмен салып отыра кетті. Қарғақпас хан жан жұрттық адамнан көз алмай бақылап, қалт жібермей отырған еді, оның қолының бас бармағы жоқ екенін байқап қалды. Ол адам жан тершігерлік даусымен барша жұртты шошытып айғай салады. Ұстаңдар оны! Бұл баяғы ғизат ұры! Ұстаңдар! Ұстаңдар! Атына қарғып мініп Гүлсананымын кестірді. Ат халықты қақ жарып, тауға қарай шауып бара жатты. Барлық аттарына жылдан мініп, оларды қуа жөнелді. Бір сәтке болса да жанды қуыршақпен ойнағысы келгендер қашқындарға жетіп те қалды. Алайда сәукеленің жарқылы көздерін торықтырып, тізгіндерін тарта берді. Алтынмен апталған әсем зермен зерленген сәукеле алтыннан да артық жарқан сәукеленің шақылысқа сәулесе көз жұмған қауым естерін жиып көздерін ашқанша Ғизат пен Гүлсана біраз жерге ұзап үлгерген еді. Кеш түсіп ымырт шақта Ғизат пен Гүлсана тауға да жетіп үлгерді. Астындағы асау тұлпары болдырды. Сәукеледегі асыл тастар күнге шағылысуын тоқтатты. Айғай құйқымен келе жатқан қуғыншылар Ғизат пен Гүлсанаға жетіп те қалды. Олар толған қарақұрмен тіптен құтылу мүмкін емес. Қарақұрымнан қашып келе жатқан Ғизат пен Гүлсана шаршап шалдығып күштері таусыла бастады. Гүлсана ханғылы жендеттер қосқашық қыстауға енді ұмтыла бергенде тәңірге табынып, Құдайға мінәжат етіп, өзінің ең соңғы, ең ақырғы тілегін айтып қалуға ұмтылды.
barlı kutlam degen en son kümetinden ayrılıp, sol kıldap jılap jiberdi de Allah tağalağa jalbarındı. Ey ana tağala tanrı! Kök jüzünde kündü oyatıp kündü şıxar! Ne bulmasa kökte kağ ayrıp, bizde öz kuşağın ala koyar! Taratkan yer! Tileğimde kam olsam, nötrğan aynalayım aq mängilip buz kaynalsın! Bizde öz kuşağın ala koyar! Yalıma belgisiz. Bırak әлі күнге дейін халайып. Егер үрметі күшті Құдай тағаланың құдіретін білгің келсе, ақ таудың шыңына шық деген сөз бар. Ақиқат па, аңыз ба, әлдердегі осылайша шешере тарих сыр шертеді. Өзің ойлан, өзің шеш, келер күннің өркені. Thank you.